Армысыздар, құрметті көрермен қауым. Біз биылғы Абайдың 175 жылдығына байланысты Хакімнің 45 қара сөзін талдауды негізгі мақсат қылып алған болатынбыз. Бүгінгі талданатын сөз 7-ші қара сөз. Біз дәстүр бойынша әуелі мәтіннен кішкентай оқимыз, сосын кейін ары қарай талдау жасаймыз. 7-ші сөз. Жас бала анадан туғанда екі түрлі мінезбен туады. Біреуі ішсем, жесем, ұйықтасам деп тұрады. Бұлар тәннің құмары, бұлар болмаса жан. Бұлар болмаса тән жанға қонақ үй бола алмайды. Хәм өзі өспейді, қуат таппайды. Біреу білсем екен демелік. Не көрсе соған талпынып, жалтыр-жұлтыр еткен болса, оған қызығып, аузына салып, дәмін татып, қарап, тамағына бетіне басып қарап, сырына ерней болса дауысына ұмтылып, онан ержетерін кірегенде, ий түрсе, мал шуғыласа, біреу күлсе де, біреу жыласа да тұра жүгіріп, ол немене, бұл немене деп, ол неге өйтеді, бұл неге бүйтеді деп, көзі көрген құлақ естігеннің бәрін сұрап, тыныштық көрмейді. Мұның бәрі жан құмары, білсем екен, көрсем екен, үйренсем екен дегендік дейді. Осы жерде Абай адамды жан мен тән ұғымын байланысты айтып отыр. Жалпы адамның антропологиялық болмысы, адамның жалпы болмысы жан және тәннен тұратындығын біз білеміз. Енді алыптар Абайдан, Абайдан бұрынғы алыптардың барлығы да осы жан мен тән мәселесі өте қызықтырып келген сұрақ. Бұл әрине үлкен Гамлет сұрақ. Талай мықтының маңдайын уқалатқан ауыр сұрақ. Сонда мына жан мен тән деп адамды бөлген сол ғұламалар, мысалы адамның тәні 12 мүше, мысалы адамның тәні 12 мүшеден тұратын болса, жанның да өзіндік арналары мен мүшелері бар деп есептеген болатын. Мысалы адамның тән көрінетін сипатқа ие болса, тән көрінетін сипатқа ие болса, ал жан сезілетін, көрінбейтін сипатқа тән. Мысалы, ал бірақ олар сезілетін сипатқа тән, сондықтан жанның да мүшесі болады деп есептеген. Мысалы, ақыл, білім, ар, ұят, парасат деген секілді нәрселердің барлығы жанның мүшесі деп есептейді. Яғни біз мысалы 12 мүшең сау деп жатамыз. Егер адамның бір мүшесі кеміс болса, оны біз мүгедек дейміз, кеміс дейміз, сондай аттағамыз ғой. Ал дәл сол секілді адамның жанының да белгілі бір арналары жұмыс жасамайтын болса, онда жанда да ақау бар деп есептеледі екен. Біз өкінішке қарай мына сырты қарап тұрғанда тәні сау болып тұрса болды, ол адамның барлығын жаңа сау адамдар деп есептейміз. Бірақ оның жанында, ақылында, санасында, кісілігінде қандай кемістік бар, оның бәрі әрине көрінбегендіктен көбінде байқалмай жатады. Сондықтан осы данышпандар адамдағы жан мен тәндегі мүшелерге байланысты айтып өткен. Абай да тура осы мәселені кеңітіп таратып айтып отыр. Енді мына жаңа көрсем, білсем деген дүниенің барлығы адамның жанының құмарлығынан пайда болады екен дейді. Ары қарай оқиық. Дүниенің көрінген һәм көрінбеген сырын түгендеп, ең болмаса денелеп білмесе адамдықтың орны болмайды. Оны білмеген соң ол жан адам жаны болмай, хайуан жаны болады. Әзілде Құдай тағала хайуан жанынан адамның жанын әрі жаратқан, сол әсерін көрсетіп жаратқан. Сол қуат жетпеген ми, толмаған ессіз бала күндегі бұл немене, ол немене деп бір нәрсені сұрап, білсем екен деген ұйқы, тамақ есімізден шығып, кететін құмарымызды ержеткен соң ақыл кіргенде орнын тауып ізденіп, кісісін тауып сұранып, ғылымға, ғылым тапқандардың жолына неге салмайды екенбіз дейді. Осы жолы біз алдында да айтқанбыз, өзің үлкен қылығың балашаға, балаша мәз боласың тамашаға, әкесі ұрса балаға ол да достық, баласы ұрса әкеге жарасама деп. Мына бір адамдар болады, өзі үлкен болса да қылығының барлығы балашаға секілді. Сол неліктен екен? Сонда мына адамның дейді, мына бала кезіндегі ананы көрсем, мынаны білсем деген дүниелердің барлығы да есейіп отыру керек екен ғой, яғни ол. Осы ол тоқтамау керек екен да. Ал енді осы тоқтап қалған кезде, жаңағы
Kılığı bala sıkıldı. Denesi ülken adam, ülken adamın denesi olsa da şıkkın mazmının beri balanın kılığı şıkkının barlığı ne denekken, cengege sol talaptardan ödeyürüsünden çıkalmaya kalganından bola deken adam. Toktap kalganından bola deken. Yani mına Tolstoy aytat, biz deydi, adamlar, köp adamlar deydi, негиз бала секілді дейді, олардың тек ойыншықтар ғана өзгергені болмаса, олар балалық сипатта қалып қояды дейді. Енді қазақта айтып жатады ғой, тағы да мына қар өлеңде де кездесіп жатады, өзің үлкен, әгі, біз үлкен сәбиміз емізден бесек демесек дейді. Емізден бейтін біз болмаса, біз көбіміз мына үлкен сәбилеріміз дейді ғой, тек емізден біз жоқ деген сөз айтады. Енді сол бағанағы өкінішке қарай дейді, мына білсем, көрсем, танысам деген дүниелердің барлығын ұштап ары қарай ғылымға салып жіберу керек еді дейді адам. Сол неге сол күшті, сол қайратты, сол қайнаған қайратты неге ғылымға салмаймыз дейді. Бірінші, әуелі ғылымға салу үшін әуелі ғылыми атмосфера пайда болу керек қой. Ал осының барлығы өзінің ары қарай ұшталып, ары қарай дамып, ары қарай өрекпіп дамымағанан кейін, сол бір орында қалып қойғаннан кейін адамнан бала болып қала беретіні адамның сол екен. Ары қарай абай айтады, сол өрістетіп, өрісімізді ұзартып, құмарланып, жиған қазынамызды көбейсек керек, бұл жанның тамағы еді. Жаңа дүниелердің барлығы жанның тамағы еді дейді ғой. Яғни тәннен жан артық еді. Тәнді жанға бас ұрғызса керек еді. Жоқ, біз олай қылмадық. Ұзақтай шулап, қарғадай барқылдап, ауылдағы боқтықтан ұзамадық. Жан, бізді жас күнімізде билеп жүр екен, ержеткен соң, күшейген соң оған билетпедік. Жанды тәнге бас ұрғыздық. Еш нәрсеге көңілменен қарамадық, көзбен де жақсы қарамадық. Көңіл айтып тұрса сенбедік, көзбен көрген нәрсенің сыртынан көргендей-ақ тойдық. Сыры қалай болады деп көңілге салмадық. Оны білмеген кісінің несі кетіпті дейміз, біреу кеткенін айса ұқпаймыз, біреу ақылайса, ой тәңірай, кімнен артық дейсің, дейміз, артығын білмейміз, айтып тұрса ұқпаймыз дейді. Яғни мына осы жергіде шәкәрімнің сұрағы қойылып отырады, келдім қайдан, қайсен пайдан, өлгеннен соң не болам? Тура, абайдың да осы жерінде метафизикалық сұрақ қойып отыр адамды. Негізі дейді, жан тәннің айтқанын шыға алмай қалды дейді. Негізі жан тәнді игеру керек еді ғой дейді. Әлі өкінішке қарай біз дейді, біздің жанымыз, рухымыз тәннің тұтқынына түсті дейді. Енді ол тәннің ғана айтқанына қарғадай барқылдап ауылдың боқтығынан ұзай алмадық деп отырғаны сол. Көзбен көргеннің сыртын жаңа бақылаймадық, сыры қалай деп көңілге салмадық, пайымдамадық дейді. Енді біреу ақылайса, ой тәңірай, кімнен артық дейсің дейміз. Қазақтың біреуінің үлкен қарғысы бар ғой, өзің білмей білгеннің тілін алма деп. Өте ауыр қарғыс деп есептеледі, шындығында өзі білмейді білгеннің тілін алмау. Енді ол үлкен сөкеттің де үлкен бір орны толмас қабағат қателіктің де ең үлкен бір дүниесі осы. Сонда ары қарай айтады, көкіректе сәуле жоқ, көңілде сенім жоқ. Құр көзбенен көрген біздің қайуан малдан неміз артық? Қайта бала күнімізде жақсы екенбіз, білсек те, білмесек те, білсек екен деп деген адамның баласы екенбіз. Енді осы күнде қайуанында жаманбыз. Қайуан білмейді, білемін деп таласпайды. Біз түкте білмейміз. Бізде білеміз деп надандығымызды білімдікке бермей таласқанда өлер тірлерімізді білмей күретамырымыз адырайып кетеді дейді. Адырайып кетеміз дейді. Сонда мына жан мен тәннің ара қатынасы бала кездегі адамның білмекке деген құмарының ары қарай ұштала алмай, дами алмай қалуының қандай қиындыққа, қандай деградацияға ұшырататындығы жайлы осы жетінші қара сөзінде талдап айтып отыр. Жалпы оқыған адам оның барлық түсінікті ғой деп есептеймін. Мен енді осы жетінші қара сөзі Зигмунд Фрейдтің мына сөзімен аяқтағым келеді. Егер дейді адам ойланғаны доғарса, егер адам ойлануды доғарған сәттен бастап, оның бойында балалық пен жабайлық қатар оянады дейді. Бұл жерде балалық деп отырғанда инфантилизм, яғни балалық деңгейде қалып қалуды айтып отыр ғой. Сол екі нәрсе қатар оянады дейді, яғни жабайлық және балалық қатар оянады дейді.
Сондықтан адамды ойлану біз көбінде ойланудан қашамыз, қиналудан қашамыз. Осының қашудың өзі бізге есесіне қашып жатқан жоқ. Бізге жаңағы осы бойымыздан жабайлық деген енді бұл жерде өте ауыр сөзді айтып отырып балалық қатар оянады дейді. Осы тоқытер сөзінің түйіні Абайдың да айтып отқаны осы дүние, яғни тән билеген жерде ешқандай адамның үлкен мақсаттар алға шықпайтындығын, кісіліктің нарқы алға шықпайтындығын айтып отыр. Құрметті көрермен қауым, осымен 7-ші қара сөз тәмам. Келесі кездескенше есен сау болыңыздар.